отстаивать свои права, так отстаивайте их. Для чего вы приехали сюда? Я до последнего молчал, до сегодняшнего дня. Каждый знает, каждый молчит. Но хватит уже, мы не бараны. Наразы жұрт президенттің кездесу үшін бірнеше облыстан келіпті. Бірі жерінен, екіншісі бизнесінен айырылдық. Сот шешімі әділетсіз болды десе, енді бірі баласын жазықсыз соттады деп шағымданады. Арасында әлеуметтік діни алауыздық тудырды, терроризмді насихаттады деген айыптар бойынша сотталғандардың мәселесін қозғаушылар да бар. Бұл баптар бойынша оқушы жастар ВКонтакте парақшасына әлдебір араб әндерін сақтаған және оны насихаттамаған, ешқандай әрекет жасамаған, мен неге арнайы лицензиясы жоқ адамдар сарапшы болады деген сауалды мемлекеттік деңгейде көтергім келеді. Алматы облысына келген Советқан Асылбаева, кәсіпкерлікті қолдау қорының кесірінен бүкіл кәсібінен айырылып қалғанын айтады. Оның сөзінше отбасындағы қолөнермен айналысатын төрт кәсіпкер қазір жұмыссыз қалған. Ол шағымның мәнін түсіндіремін деп, жүйкесі сыр беріп, құлап та қалды. Оған жедел жәрдем шақырып, жиналғандар абыр-сабыр болып кетті. Барлығымыз нан жеп отырған кәсібімнен айырылды, нәсібімнен айырылды. Қарихымнан айырылды, атадан мираған мирас қаладым, мұрамнан айырылды. Қайда қарап отыр бір бағдарлама? Мен президенттің бағдарламасы мен мәдени қолдауымен атамен мұраған мирас қылған мұранды мүрш-мүрш құрып, қол өнер шеберлер орталығымды қорғылап, дамытам деп, дамуым өшіріп, қолдаймын деп кәсібімді қорғады мені. Жиынды ұйымдастырушы белсенді Санавар Закированың айтуынша, олар президентпен кездесуге 15 маусымда арыз жазып кеткен, және Тоқаев келмей, ешқайда бармайды. Наразылармен келіссөзге келген Нұр Отанның орталық аппараты басшысы бас прокурормен кездесуді ұсынды. Фейсбукте қазір тікелей трансляция жүріп жатыр. Біз тіпті жазбаша арыздансақ та 70 шақты адамның наразылық танытып келіп отырғандарын көріп отыр. Қазір ақпарат заманы, ол да бұл туралы біледі деп ойлаймын. Біз партия басшылығына азаматтар келіспеген шешімдер туралы жеткіземіз. Арызданушылар Қасым Жомарт Тоқаевтың неге сайлаушылармен кездеспейтінін сұрады. Партия өкілінің сөзінше, президентке үміткер үгіт насихат жұмыстарына қатыспайтынын айтқан. Және шағымданушыларды ешкім кездесуге шақырмаған. Сания Тойкен, Санат Нұрбеков, Азаттық ТВ.